Selam okuşlar. Hoş geldinizler marafonun 4. gününe. Bugün tangens sizlerle ötetin olamız. Tangens koşun sünüs sıyaqta katta ondai probleması jok negizi. Özeriniz körüp atkandai misal tangens 2'den 1, tangens operasyon 3 degen sıyaqta mändер beriledi. Sol mändер radianga aynaldırıp mına arc tangensin orna koysaŋızlar boldu. Sol jetkilikti. Misal mına jerde tangens x teŋ operasyon 3 berilsin, ol pi bölüngen 3. Yani eğer de pi bölüngen 3'ü koysalar x teng kosılan pi n'de kosıp öte veresler. Yani. Pi bölüngen 3 kosılan pi n bolat sonra cevabı. Biraz eseptermen tüsündüretin bolam. Misalga tangens x teng 1 berilsin. Mineki. Özleriniz bilesler. Burçta neşke teng edi tangens 1 bolgan kese radianı pi bölüngen 4 edi. Yani mına formula boyunca jasaymız. Arc tangens 1'ü koy dedi. X teng deyimiz. Mına jerde x tavu jatırk. Pi bölüngen 4 keteng tangens sol jerde. Mine. Pi bölüngen 4 kosılgan periyodu kança kos dedi? Pi n kos dedi. Pi n. N tiyesli zke. Mineki esep dayın. Tangens ve katangens ol sinüs ve kosinüs karaganda oŋayraq. Kelesi esepke öteyik. Tak, kelesi esepte bizde tangens 3x dedi. Teng burası 3. Mineki. Mына жерден x табамыз, я бизге 3x дейк. 3x тең. Тангенс сурасында 3 деген нешке тең еді радианда? Пи бөлінген 3-ке тең, я. Сол үшін пи бөлінген 3-ті жазамыз. Пи бөлінген 3-ті жазды дейді. Арк тангенстің орнына қосылған пи n. Пи n. N тиесілі z-ге. 3x-ға көтіліп тұр. Келесі жақта ол бөлініп кетеді, я. Яғни келесі теңдеуде, теңдеудің арғы жағында ол бөлініп өтеді. Сол кезде бізде пи бөлінген 9 болады. Келесте пи n бөлінген 3 болады. N тиесілі z-ге. Мінекей, пожалуйста, есеп шықты. Келесі есепке өтейік. Келесі есеп бізде түбірасты 3. Тангенс дейді. Жақшаның ішінде. Минус x бөлінген 3. Тең 1. Бірінші сандарды келесі бетке өткізіп аламыз, я. Алдыңғы сабақтарда айтқанмын сіздерге. Тангенс минус x бөлінген 3. Теңдеудің тангенске түбірасы 3 көтіліп тұрса, келесі сабақтың кезде ол бөліп өтеді. Сонда 1 бөлінген түбірасы 3 болады. Мінекей. Мен теңдеулерді айтқанмын, x-тің алдында ешқашан минус болмайды. Сол үшін мына қатарды минусқа қойып жібереміз. Сол кезде мына теңдеудің алды, x-тің алды плюсқа айналады, я. Так, минус какой керек мына қатарда? Минус какой жерсек, мына жер плюс болып кетеді, и мынаның алды не болады? Минус болып қалады, я. Мінекей, минус болып қалады. Не болса, өшіріп қалай жаза салайық. Мынаның алды плюс болып кетеді былайынан. Ал мынаның алды минус болады, я. Мінекей, міне. Осылай болады, минус какой жерсек. Мінекей. Тангенс x бөлінген 3 тең минус 1 бөлінген 3 болып кетеді. Енді тангенсте минус болып қалған кезде, минус болған жағдайда синус пен косинус жағдай қатты қиналмайсыздар. Просто так радианың алдына минус қойып кете бересіз. Мынаның алдына минус қоясыздар, болды, соң есеп шыға береді. Ол былай x бөлінген 3 жазайық тең 1 бөлінген турасы 3-тен неше тең еді радианы? Пи бөлінген 6-ға тең еді, иә? Значит, соның алдына минус қоя саласыздар. Мына жер минус болса, осының алдына минус қоя саласыздар. Болды, қиын емес. Минус пи бөлінген 6 периоды пи n қосылған пи n. N тиесілі z-ге. Мінекей. Енді қараңыздар, x көтіліп тұр. Бөлініп тұр, кешіріңіздер, бөлініп тұр x-қа. Келесі бетке өткен кезде 3 не өтеді ол? Бөліп тұрса, көбейту өтеді. Яғни келесіне көбейту қып жазайық. Кеттік. X тең пи бөлінген 6-ға 3-ті көбейтіп жіберсек, пи бөлінген 2 болады. Минус пи бөлінген 2 қосылған пи n-ге 3-ті көбейтіп жіберсек, 3 пи n болады. Қосылған 3 пи n. Мінекей. N тесілі z-ке, иә? Оны тастап кетпейміз, N тесілі z-ке. Мінекей, есеп шықты. Бұл бізде 3-ші есеп болатын, қателеспесем. Келесі 4-ші есепке өтейік. Түсінбей қалсаңыздар, ерінбей қайтадан қараңыздар, иә. Так, 4-ші есепте не дейді бізде? Тангенс x қосылған пи бөлінген 3 дейді. Тең минус 1 асты 3. Мінекей.
Так. Tuvarası işte niye getirdiğinde bize tangensin radyanı pi bölüngen 3 getirdiğinde ya yazayım. X kosulgan pi bölüngen 3 ten. Tuvarası işte o pi bölüngen 3 getirdiğinde tangens. Pi bölüngen 3'te yazarsalar alında minüsü bolganı için bunların alında minüs kosulaslar boldu. Ya kosulgan pi n. Pi n n tiyesli zetge. Okay. N tiyesli zetge. Yeni de karanızlar pi bölüngen 3 kosulup dur. Келесі бетке өткен кезде ол бізде минус пі өтеді. Минус пі өткізейік. X тең. Мына алды минус пи бөлінген 3. Иә? Мына жақта қосылып тұр пи бөлінген 3. Мына жаққа өткен кезде минус пі өтеді. Минус тағы да пи бөлінген 3. Иә? Пи бөлінген 3-тен пи бөлінген 3-ті азайтамыз яғни. Қосылған пи n. N тиесілі z-ке. Ортақ бөлім беріп қажет жоқ. Екеуінде де 3 3 тұр. Екеуінде алды минус. Минус пі минус бізде плюс те береді. Сонымен екеуі қосылады. Sonda x teng pi ga pi de olsa 2 pi bölüngen 3 bolat. Bırak minus saxtaladı. Minus 2 pi bölüngen 3 meneke. 2 ortak bölüm bergenizde 2 pi bölüngen 3 birden veremiz. 2 neydi? Kosulgan pi n. Periyoda. Pi n. N tiyesli z ge. Meneke okuşlar. Dayın. 4 cesebimiz. Sonra bize bu zirde sizlerin tüyetimleriniz. Bizim burçumuz minus pop gelse, просто radyanın alanı minus kosala sartan gelse. Sonra hesap şıka veriyordu. Kelesi 5-ci hesapke öteyik. Beşinci hesapte ne dedik bize? Beşinci hesapte tangens 2x dedi. Teng dedi 1 bölünген 3'ke dedi. Hoppa, no başkaşa, karanızlar. 1 bölünген 3 деген bizde mən var mı burçta? Градустарда ондай мән жоқ бізде, иә. 1 бөлінген 3 деген бізде градус жоқ. Сол үшін есебі айтатын едік. Синус пен косинус сіздерге айтқам. Если бұның кеседе мәні болмаса, арк тангенс 3-тен 1 деп алып кете бересіздер. Болды. Проблема решена. Кеттік. Солай алайық. Сонда тангенс 2x. 2x жазамыз тең. Тангенс 3-тен 1-де неге тең болды? Сонда арк тангенс 3-тен 1 деп жазасыздар. Арк тангенс 3-тен 1. Қосылған PN. N тесілі Z-ке. Okay. Енді бізде екіден құтылу керек. Екі көйтіліп тұр. Келесі өтке өткен кезде минус болып өтеді. Бөлу болып өтеді. Енді қараңыздар. Бұл жерде арк тангенс болғаны үшін екі мына жаққа бөлу болып өтеді. Енді 3-тен 1-ге бөліп жібермеңіздер. Бұл арк тангенс болғаны үшін ол бұл санға қатысы жоқ. Бұл алдында бөлінеді. Алдында. Мынаның алдында бөлінеді. Мына екі хорошо. Соны шатаспаңыздар. Көп оқушылар осы жерде қателеседі. X тең дейсіздер. 2 көйтіліп тұр, неаққа өткен кезде бөліп өтеді. Яғни 2-ден 1 өтеді. 1-ге бөлініп кетеді ғой. И арк тангенс жазасыздар. Арк тангенс 1 бөлінген 3. 3-тен 1-ге қатысы жоқ, иә? Онымен шатастырмаңыздар. Қосылған 2 көйтіліп тұр, неаққа барған кезде бөліп өтеді. Pn-ді 2-ге бөлеміз. Pn бөлінген 2. N тесілі Z-ке. Мінекей, есеп дайын. Вот осылай шығады екен. Сонда бұл жерде сіз алатындарыңыз, если кеседе мәні болмаса бұрыштың арк тангенс деп аласыздар, болды, проблема жоқ. Хорошо. И тангенс пен котангенсте шектеу жоқ. Бір мен мысалы синус пен косинус бір мен минус бірдің арасында болу керек дедік, иә, бұрыштар. Соларды ғана қабылдайды дедік. Ал тангенс пен котангенс шексіз. Мысалы мына жерде 3-тен 1-міз мысалы 2 бөлінген 100 болсын, 178 бөлінген 2000 болсын, дәл солай неге жазып қоя бересіздер, болды. Онда шектеу жоқ, шексіз. Арк тангенс деп аласыздар, бірақ кеседе мәні жоқ болған үшін. Хорошо. И мына жақта көйту бөлі болып тұрса, ол арк тангенске қатысы жоқ алдындағы санға. Ол мына жақта жұмыс жасалды. Хорошо. Кетіп түсінді деп ойлаймын. Келесі есепке көшейік. Бізде бұл соңғы есеп. Осыда келіп жатқан ең күрделі есептердің бірі. Сондықтан шығаратын боламыз. Мінекей, бітеді. Ең кіші оң период тап дейді. Теріс емес, оң. Сіздердің жауаптарыңыз, ответтеріңіз оң сан болу керек. Яғни ең кіші оң периодын тап дейді осы теңдеудің.
Biz birinci bu teğe gidiyoruz. Kermide şarkı keçi verik. Son rağında en kişi 10 periodun tabağımız. Tek 45 gradus degen radiyanı aldırsak bulat. Tangens 45 gradusdan neşke teğe de pi bölünge 4'ke teğe. Yani bu ayıca dostlar. Tangens yaşanışında 3x. Kosulgan radiyanı aldırmamız pi bölünge 4. Pi bölünge 4. Problemi yok ya. Teğe 1 bölünge tuburası 3. Mineki. Yani tangens 1 bölünge tuburası 3 degen neşke teğe. Radiyan boyunca o pi bölünge kança? Pi bölünge 6'a teğe. Sonra biz de yazalımız 3x kosulgan pi bölüngen 4 ten pi bölüngen 6 periodun yaktan ne istediydi? Artan gelsin ekin kosulgan pi n. Pi n'de kosulgan yazalımız. N tiyesli z'ke. Karanızlar pi bölüngen 4 ten'nin beri biyetinde tur. Kosulup tur. O kere svetke ötken gezce o minus po bötet. E? Minus po bötet. Son gezde bize 3x ten pi bölüngen 6. Yani pi bölüngen 6'nı yazdık. Sodan nan azayıp tastaymız. Nakta kosu olup dur. Kilesi ötke ötkenizde o minus bölgede. Minus pi bölüngen 4. Periodun jasık koyamız kasını. Kosulgan pi n. Karanızda ortak bölüm beremiz. Neşten beremiz? 12'den beremiz. Yani nağın 2'den beremiz. Nağdan 3'den beremiz. Sol kese ortak bölüm bizde 12 boladı. Tak kettik. 3x ten. Ortak bölüm 12 oldu aslında. Üstünde koyu çersek 2 pi. Nacakta 3 pi. 2 pi'den 3 pi tasaytsak o minus pi boladı bizde. Minus pi. Kosulgan pi n. Yanda 3 көйтіліп тұр. Келесі бетке өткен кезде ол бөлініп кетеді. Барлығына бөліп шығамыз. Барлығын 3-ке бөлшеміз. x тең минус π бөлінген 36 болады. Иә? Минус π бөлінген 36 болады. Қосылған πn бөлінген 3 болады. π бөлінген 3 болады. N тесілі z-ке. Есеп шықты, бірақ бізде бұны сұрап тұрған жоқ, иә? Bizde aytadı. En kişi 10 periodun tap deydi osu teñdeudin. Jawabına qaraysızlar. Jawab ketti. Osıdan en kişi 10 periodun kaysı qalay aytamız? Onu bulay aytamız qaraysızlar. 10 dep tur. Aldıñ sabaqta aytıp ketkendey onday kezde minus 1, 0 nemese 1-di orındarına qoyıp köresizler. N-lerdiñ ornına qoyıp köresizler. Sol kezde çıqqan jawab ol bizge atfetke kiret. Endi minus 1-di qoyıp qajet joq bul jerge. Potomu şta mına jerge minus 1-di qoysaq N-ning ornına. Mına minus ve minus qosılıp minustan çıqıp ketedi. Al bizde en kişi 10 period surap tur. 0'ı koyup koyup, 0'ı koyup masak, nasıl ponsiyo 0'ı koyup koyup, inekta ne olup? Minus pi bölünge 36 olup. Toja minus yok şart, ol da kaç etmez. Bizde en kişi 10 period deyip dur. Sol için n'nin oranına 1'de koyup koyup. Get, koyup koyup. Nan öşe salam ışı. Sizlerge kaç etmez ışı. Tak, x ten deydi. Minus pi bölünge 36. Okey, 36. Kosulgan. Pi n deyip dur. N'nin oranına 1'de koyamız. 1'de koysak, 1'ge pi'de koysak, o pi'ge ten. Pi bölüngen 3 bok kalad. O şerden ortak bölüm beremiz. Neşten beremiz? Neşerge 12'den beremiz. Sonra bizde aslında ne boladı? Ortak bölüm 36 boladı. Tak, plus ve minus. Minus çeğen petet, bırak ülken tanbası koyuladı. Bizde ülken tanbası 12. O plus. Zinaşan şer plus boladı aldı. Bırak azaytılıp petet. 12'den 1'de azaytsak, 11 pi boladı. 11 pi. Sonra bizim en kişi 10 periodumuz 11 pi bölüngen 36 eken. Osmen bugün tangenslerin teñdeuini ayıktaymız okuşlar. Kelesi sabahta kezdeskençe.